Қазіргі қоғамда медиаторлар қызметінің маңызы артып келеді. Мәселен, былтыр Алматының Алатау ауданында 600 қылмыстық іс қаралған. Солардың жартысына жуығы медиаторлардың көмегімен оң шешілген. Ал 100-ге жуық азаматтық іс сотқа жетпей, бітімгершілікпен аяқталған. Мамандар медиацияға жүгінсе, дауласушылардың бірінікі дұрыс, екіншісі бұрыс демей, екі жаққа да тиімді жолды іздейді. Осылайша тараптардың дауластырмай, ортақ келісімге келуге күш жұмсайды. Сондықтан бұл қызметтің ауқымын әлі де кеңейте түсу маңызды, дейді сарапшылар. Қазіргі таңда осы медиатордың арқасында көп жәбірленуші жағы, сонымен қатар сотталушы жағы, болмаса екі тараптың арасында бітімгершілікке келіп, көп істер осы медиациямен бітіп жатыр.